дарынды балаларға қолдау көрсету, сынып ішінде психико-эмоционалды климатты қалыптастыру, байқауларға, мектепшілік қалалық концерттерге, іс-шараларға қатыстыру, баланың физиологиялық денсаулығына қажетіне қарай жағдай туғызу, кітапханамен қажетті материал құралдарымен қамтамасыз ету. Там видел какая-то лимонная прослойка. Микрофондарыңызды сөндірсеңіз. Қысқаша өз тәжірибемдегі жетістіктер жайлы айта кетсем, бірінші балалар өнер мектебінде 22 жыл қызмет етемін. Талай талантты оқушылар шығардым. Өнер мектебінде немесе балалар музыка мектебінде оқыған балалардың өз талғамы, өз таңдауы бар. Сондықтан оқушылардың бәрі музыкант не суретші болу міндетті емес, бірақ осы қосымша білім ұйымдарында, оның ішінде өнер музыка мектептеріндегі білімін тамамдап, өз өмірін өнерге арнаған талай түлектеріміз. Оның ішінде айта кетсек, өзімнің оқушыларымның жетістіктері: Сатаева Аяна, қазіргі таңда Қазақ студенті. Біздің мектепті 5-ші сынып 6-ші сыныпқа мамандырылған музыка мектебінде сыныпқа түсіп, қазіргі таңда Қазақ университетінде. Есенов Мирас, өнер мектебінің 4-ші сыныпқа бітірген, талай бірнеше байқаулардың жеңімпазы, Қазақ ұлттық университетінің мектебіне 5-ші сыныпқа түсіп, қазіргі таңда өнер колледжінде 2-ші студент. Қазіргі кезде мектебіміздегі оқушыларымда бірнеше байқаулардың жетістіктері, алдарында байқаулардың жеңімпазы, байқауларға белсенген қатысады. Уважаемые коллеги, выключите, пожалуйста, микрофоны. Қуаныш Бекнұр, 3-ші сынып оқушысы, бірнеше байқаулардың жүлдегері, жеңімпазы, алдарыңыздамен диплом. Қатысып жүрміз. Коллеги, выключите, пожалуйста, микрофоны. Алдарыңызда мені мектебімізде өзімнің сынып оқушыларым, дарынды балалар қатарынан өзім кіргіземін. Бірнеше байқауларға, іс-шараларға қатысады. Қуаныш Нарби жазда алдымызда өткен Виктор Цойдың киносына қатысып, сол кісінің өлеңін домбыраға салып ойнаған, киноға түскен. Мені бірінші сынып оқушылары да өз өнерлерін көрсетуде. Қорытындылай келе, әр жұмыс түрлері талданып, сараптама жасалып отырады. Дарынды балаларды мектепшілік, қалалық, облыстық бірнеше байқауларға қатыстырып, басқа да іс-шараларға қатыстырып, олардың қабілеттерін дәлелдейді. Әр дарынды баланың ынтасын, дарындылығын қамти отырып, шығармашылық жұмыстарын таратуға мүмкіндік береді. Осы жағдай дарынды баланы бақылауға, дұрыс бағдар беруге, жеке тұлғалық дамуына мүмкіндік туғызады. Жас ерекшеліктерін ескере отырып, қабілетіне қарай баланы жүйелі дамытып, қолдау көрсетіп отырса, еліміздің болашақ жастары мемлекетіміздің дамуында үлкен үлестер қосады деп сенеміз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет Ботабек Турсуновна. Хочу предоставить слово следующему спикеру, Романовой Ирине Владимировне, с докладом на тему «Перспективы развития дополнительного образования на примере работы детских школ искусств». Здравствуйте, уважаемые коллеги! Поздравляю с наступающим учебным годом, всем здоровья и успешной реализации творческих планов.
Система образования является одним из самых динамично развивающихся социальных институтов. Любые преобразования в обществе, новые научно-технические достижения, новые вызовы времени отражаются в ее деятельности. Но вместе с тем необходимо беречь и сохранять лучшее, опираться на предыдущий опыт, поскольку в задачи образования входит не только подготовка адекватных времени и обстоятельствам личности, но и трансляция культурных образцов, традиций, ценностей, установок, позволяющих обществу осознать свое единство, идентичность и целостность. 2022 год объявлен годом детей. Президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Кемелевич Токаев подчеркнул, что особое внимание нужно уделять детям, их благополучие, надежная гарантия успешного будущего нашего государства. Гармоничное развитие и счастливое детство подрастающего поколения – это наша общенациональная задача. Дополнительное образование и призвано решать эти задачи. Невозможно переоценить его роль как важного фактора гармоничного развития личности, творческого потенциала наших детей и возможности их полной жизненной реализации. Школа искусств номер 2 клуб ЮНЕСКО своего рода уникальное учреждение в Карагандинской области, главной задачей которого является формирование творческой компетентности посредством художественно-эстетического обучения детей с высокой мотивацией к освоению разных видов искусства: художественного, музыкального, хореографического, музыкально-театрального и циркового. В школе обучается 1970 детей от 5 до 15 лет. Многие из них лауреаты фестивалей, конкурсов, выставок городского, областного, республиканского и международного уровня. Особенность образовательной деятельности нашей школы заключается в деятельности большого количества детских творческих объединений, музыкально-этнографических ансамблей, оркестров народных инструментов, хореографических и вокальных ансамблей, хоровых, театральных и цирковых коллективов. В работе ресурсного центра дополнительного образования для учащихся 15 общеобразовательных школ, детских садов Балакай, Байтерек, Талагай, в организации летнего отдыха детей в оздоровительном загородном центре «Салют», где ежегодно отдыхают более 1500 учащихся. С целью обеспечения преемственности обучения школа взаимодействует с Карагандинским колледжем искусств имени Татимбета через реализацию инновационного проекта «Дуальное образование», с Карагандинским гуманитарным колледжем, концертным объединением имени Кали Байжанова, Государственным академическим русским театром для детей и юношества имени САЦ Алматы. В отличие от общеобразовательной школы, учащиеся приходят в учреждение дополнительного образования добровольно, исключительно для реализации уже сложившихся интересов и продолжает оставаться в учреждении, накапливать различные знания, умения и навыки, развивать те или иные компетенции также на добровольных началах. Это накладывает особую ответственность на педагогов, требует от нас применения самых актуальных технологий, методов, приемов и содержательного наполнения образовательных услуг. Другими словами, успевать за временем является прерогативой дополнительного образования, его насущной необходимостью. Поэтому педагоги школы работают над расширением образовательного пространства за счет разнообразия творческой деятельности. В нашей школе реализуются творческие социокультурные проекты. В 2021 году основана детская филармония, целью которой является объединение учащихся всех отделений в едином творческом процессе, реализация творческих способностей детей и ранней профессиональной ориентации, создание и развитие синтетических видов искусства в детском творчестве. Проекты «Шамши Калдаяков, король казахского вальса», «Наурыз Думан», «Твори добро». В рамках проведения мероприятия посвящения в искусство состоялась постановка музыкального спектакля «Верните радугу». Уникальность данного проекта заключается в том, что авторами этого произведения являются педагоги нашей школы, а сам спектакль позволил задействовать учащихся всех отделений. Этот мюзикл имел огромный успех у большой школьной аудитории
их родителей на сцене Дома дружбы Ассамблеи народа Казахстана Карагандинской области. По содержанию и форме данный проект отвечает лучшим образцам произведений этого жанра. Все эти мероприятия регулярно освещаются в средствах массовой информации, таких как телекомпания «Пятый канал», телекомпания СРРК, «Новое телевидение» и радио «Жана ФМ». Концертно-просветительская деятельность школы является неотъемлемой частью образовательного процесса, способствует получению профессиональной ориентации, формированию компетенций. Впоследствии это позволит нашим учащимся реализовать себя в так называемой внешней среде. Наша концертная деятельность охватывает разные категории слушателей и зрителей, пенсионеры, сотрудники предприятий и учреждений города, дети-инвалиды, дошкольники, подростки, студенты – это социум, в котором реализуются творческие способности обучающихся. Это позволяет говорить о гуманизации образовательного процесса в дополнительном образовании. Мероприятия концертной деятельности учащихся школы представляют собой гражданское, духовно-патриотическое воспитание подрастающего поколения средствами искусства. Ведется плодотворная работа по развитию конкурсной деятельности на базе школы. В январе 2021 года, в сложное пандемийное время, организован и проведен первый международный дистанционный конкурс детского и юношеского театрального творчества «Алтын-Шашу». В январе-феврале текущего года конкурс был проведен дважды и обрел большую популярность в театральной среде Казахстана и зарубежья. В первом конкурсе приняли участие более 30 творческих коллективов из городов Российской Федерации: Новосибирск, Оренбург, Улан-Удэ, Республики Кыргызстан, город Бишкек, а также разных регионов нашей страны: Усть-Каменогорск, Алматы, Актобе, Талдыкурган, Караганды. В 2022 году в конкурсе приняли участие уже 41 театральный коллектив из Казахстана, Российской Федерации, Кыргызстана. В работе международного жюри принимали участие выдающиеся деятели театрального искусства. В мае 2021 года школа выступила инициатором проведения первого областного фестиваля-конкурса вокально-инструментального искусства «Шамши Калдаяков. Король казахского вальса», посвященного 90-летию со дня рождения композитора. В силу неподдельного интереса участников конкурс стал проводиться на регулярной основе. В период с 11 по 16 мая 2022 года прошел второй областной фестиваль-конкурс. Это большое событие для творческой среды Карагандинской области, в частности для нашей школы, которая объединяет талантливых участников всех возрастов, позволяет разнообразить и расширить ансамблевые формы музицирования на наследии выдающегося казахстанского композитора Шамши Калдаякова. Конкурсы организованы при поддержке Управления образования Карагандинской области, регионально-научно-практического центра СРРК ДРН и Казахстанской национальной федерации клубов ЮНЕСКО. 8 декабря 2021 года состоялся торжественный концерт, посвященный 35-летию нашей школы и приуроченный к 30-летию независимости Республики Казахстан. Необычное яркое представление, на котором юные музыканты выступали на одной сцене с солистами с прославленным академическим оркестром казахских народных инструментов имени Татимбета под руководством лауреата республиканских конкурсов Абулкаира Сагымбаева. В программе прозвучали произведения зарубежных казахских композиторов, народные песни. Мастерство юных дарований прекрасно сочеталось с профессиональной игрой опытных оркестрантов. Это мероприятие стало возможным благодаря тому, что наши педагоги постоянно находятся в поиске новых форм. В данном контексте школа искусств будущего – это творческая студия, база для экспериментов в области искусства. Ведется планомерная работа по развитию международных отношений между организациями дополнительного образования. Так, в период с 24 по 31 мая 2022 года состоялся выезд делегации педагогов и учащихся в город Бишкек, Республики Кыргызстан.
Цель поездки – обмен творческим опытом между учебными заведениями, а также подписание меморандума о сотрудничестве между детской школой искусств номер 2 города Караганды и школами искусств 4 и 8 мэрии города Бишкека. В ходе поездки театральный коллектив «Алтын-Шашу» представил 4 показа спектаклей на сценах Кыргызского государственного университета культуры искусств имени Бейшеналиевой и Бишкекского городского драматического театра имени Умуралиева. В настоящее время в школе работают 127 педагогов. Педагогический коллектив под руководством директора Амировой Гульмиры Алпызбаевны отличается мобильностью, работоспособностью, креативностью. Это коллектив единомышленников, где каждый имеет возможность для самовыражения, выбора оптимальных форм и методов обучения, разработки и внедрения в практику авторских идей. В 2020 году я защитила квалификационную категорию педагог-мастер. В своей работе руководствуюсь девизом «Учеников увлечет тот, кто увлечен сам». Для этого нужны глубокие знания предмета и высокая культура преподавания, умение выбрать из множества педагогических приемов и средств те, что сулят наибольшую конкретную отдачу. Вот в чем вижу суть обучения. На уроках специального фортепиано использую разнообразные формы работы, включающие игровые и интерактивные. Наряду с традиционными методами обучения применяю инновационные технологии, интегрированные уроки, создание музыкальных клипов на изучаемые произведения. К пьесам учащихся подбираю оркестровые фонограммы. Кроме того, оснащенность класса мультимедийной аудиоаппаратурой позволяет прослушать изучаемую учебную программу в исполнении лучших музыкантов мира. Это дает возможность проведения когнитивного анализа, выявления умственного восприятия, интерпретаторской трактовки различных исполнителей. Подобный вид педагогической работы формирует у ученика способности к объективной и адекватной самооценке, развивает творческое мышление. Постоянно обновляю учебный репертуар, включая музыкальные произведения молодых казахстанских композиторов, в музыке которых отражены патриотизм, национальный колорит и любовь к родной земле. Каждому ученику подхожу дифференцированно, учитываю психофизиологические и познавательные возможности, склонности и интересы. Главное, на мой взгляд, дать понять ученику, что успех, пусть даже самый скромный, не только возможен, но и реально достижим. Это ощущение необходимо каждому юному человеку. Оно должно сопровождать его на протяжении всех ученических лет. Успешный человек, успешный гражданин, успешная страна. Важно взрастить в учащихся чувство осознанного долга, превратить законное требование успешно учиться в ответную внутреннюю потребность. На этом прежде всего проверяется профессиональное мастерство современного учителя. Перспективы дальнейшего развития системы дополнительного образования, его социальной эффективности видятся в доступности для детей, проживающих в отдаленных сельских территориях, а также для детей с ограниченными возможностями здоровья, в использовании заочной, очно-заочной форм обучения, дистанционных образовательных технологий, расширении сети ресурсных центров, открытие лицензируемых кружков с высокопрофессиональными педагогами на базе детских садов и школ. Хотя образование наше дополнительное, а возможности наши поистине безграничны. Оно привлекает детей в музыкальные классы, танцевальные и театральные группы, художественные студии, снижает общественную апатию, отрывает от разрушающей зависимости социальных сетей, развивает и воспитывает казахстанскую молодежь. Спасибо за внимание. Огромное спасибо, Ирина Владимировна. Следующим выступает спикер Иванова Галина Павловна. Создание MIDI-файлов, поддержка метроритмического воспитания ребенка в классе эстрадно-джазового вокала. Так, по потребности. Ну, что значит по потребности? Им же надо не количество, а наверное, что? Уважаемые коллеги, да, количество.
Меня зовут Иванова Галина Вячеславовна. Я преподаватель вокально-хорового отделения детской музыкальной школы номер 2 клуб ЮНЕСКО города Караганды. Сегодня мы с вами поговорим о создании MIDI-файлов как поддержка метроритмического сознания ребенка в классе эстрадно-джазового вокала. Итак, стоит отметить, что в последние годы вокал стал пользоваться большой популярностью. Песенная эстрада сегодня наиболее массовый и доступный вид музыкального творчества для детей, особенно в подростковом возрасте. Именно в этом возрасте происходит становление определенных ценностей, ориентаций, формируются художественно-эстетические предпочтения, в частности, музыкальные вкусы и пристрастия. В этой ситуации подросткам необходимо музыкальные знания и просвещение. Один из основных вопросов преподавания предмета вокала на современном этапе – проблема привлекательности и востребованности у нового поколения обучающихся. В связи с необходимостью повышения и поддержки устойчивого интереса и мотивации к обучению вокалом особенно важно использовать разностилевую музыкальную базу, в том числе эстрадно-джазовую. Поэтому целью данного доклада является рассмотрение наиболее доступных приемов и форм работы на уроках вокала на основе эстрадно-джазовой музыки. Работа над основными навыками в классе эстрадно-джазового вокала. Сегодня достаточно широко представлена палитра учебных пособий, направленных на развитие музыкального слуха и навыков интонирования на эстрадно-джазовом материале. В их основе авторские инструктивные упражнения, американские и английские народные песни, образцы джазовых стандартов зарубежных и отечественных композиторов. Джазовая музыка отличается рядом особенностей, присущих мелодике, ритмике, гармонии, структуре, характеру исполнения. С точки зрения мелодии в процессе работы внимание обучающегося направлено на следующее. Это блюзовый лад, мажорная гамма, как мы все знаем, с 3-й, 5-й и 7-й низкими ступенями. Ладовая переменность, пентатоника, синквенционность различного типа в мелодии и гармонии. Обилие хроматизмов, наличие импровизации. С точки зрения ритма мы выделяем свинг как основа метроритмической пульсации. Преобладание пунктирных ритмов используется не отрывисто, а плавно, приближенно к триольному ритму. Обилие синкоп и триоли на основе различных ритмических комбинаций с внутритактовыми или междутактовыми лигатурами. Акценты на слабые доли такта или так называемые off-beat, при котором в процессе исполнения происходит намеренное избегание сильной доли. Структурные и гармонические особенности – это блюзовая форма, блюзовая гармония и обилие септаккордов. Для развития вокально-интонационных навыков на уроке вокала используется пение гамм в различных ритмических вариантах – синкопы, пунктирный ритм и триоли. Это все идет в сопровождении септаккордов, стилевых, фактурных изложениях. Расширяет и обогащает слуховые представления учащегося, включение в работу пентатоники, блюзовой гаммы. Также стоит отметить, что для развития навыков исполнения в классе эстрадного джазового вокала не стоит обходить стороной такой навык, как импровизация. Музыкальная импровизация – это исторически наиболее древний тип музицирования. Больших успехов у детей младшего и среднего возраста в школе добиться очень сложно. Стоит помнить, что изначально должна быть база, и это касается всех исполнителей, и вокалистов, и инструменталистов. Сейчас бытует ошибочное мнение, что если ребенок поет под минусовку, то это обучение эстрадному вокалу. Я бы назвала это просто пением. Здесь нужно разграничивать любительский и профессиональный подход к исполнительству, так как на определенном этапе подготовка эстрадников и джазовых исполнителей кардинально отличается от подхода классических исполнителей. Тут стоит сделать акцент на том,
что в музыкальной школе дети получают основные базовые знания в классических традициях. При этом, исходя из реалий полученных знаний в музыкальной школе на уроках вокала, мы стараемся параллельно ознакомить детей с основными отличиями эстрадной джазовой музыки и его исполнительства. Я считаю, что если уж ребенок обучается на отделении эстрадно-джазового вокала, то его необходимо познакомить с представлениями и подходом эстрадно-джазовых произведений. Моей задачей как педагога является развить в ребенке музыкальный вкус и предпочтения. Среди огромного потока музыкальной информации научить отличать хорошее от плохого, отличать коммерческую музыку от интеллектуальной. На мой взгляд, это и является одной из основных задач обучения на этом этапе. С некоторыми детьми можно попробовать освоить одну из самых основополагающих тем, таких как импровизация. Итак, с чего же начать? Мы пытаемся сформировать понимание и отличие классической музыки от джазовой, донести понятие эстрадной музыки, сформировать представление о правильной эстрадной музыке. Это можно сделать посредством слушания музыки на уроках. При этом стоит обращать внимание ученика на ритмическую, гармоническую составляющую произведения. И если речь идет о вокальном произведении, то обратить внимание на вокальные приемы, филировку звука, понять, с какой целью исполнитель это применяет. И здесь мы плавно переходим к одной из самых сложных и главных задач, с которыми знакомимся на отделении эстрадно-джазового исполнения, как метроритмическое сознание джазового музыканта. Приемы смены метроритмического сознания. Рассказать про слабую долю и работы с метрономом в слабую долю. Постараться максимально точно донести, что такое внутритактовая пульсация, чтобы ребенок легче мог понять двуольную, триольную или квартольную пульсацию. В помощь педагогу и ребенку приходит метроритмическая школа Конакол, по которой занимаются все ведущие джазовые музыканты мира. Мы стараемся максимально точно показать, привить понимание, что такое, что любое произведение можно воспринимать как некую гармоническую последовательность. Наряду с этим полезно познакомить с аккордами, которые входят в последовательность, познакомить с буквенным обозначением аккордов, в идеале донести до ученика, что в джазовой музыке каждый отдельный аккорд может восприниматься как отдельная тональность. После этого мы переходим к пониманию, каждый аккорд рождает определенный лад. Также очень важно познакомить с основными стилями эстрадно-джазовой музыки, рассказать, какой стиль соответствует той или иной метроритмической пульсации. На первых этапах занятий, работы идет очень тяжело и сложно. Стоит отметить, что степень музыкальной одаренности у всех ребят разная. И то, что один, казалось бы, хватает на раз, другому дается очень сложно. И тут нам на помощь приходит музыкальный редактор, посредством которого мы создаем MIDI-файлы. Файл с расширением MIDI или MIDI представляет собой файл цифрового интерфейса музыкальных инструментов. В отличие от обычных аудиофайлов, таких как MP3, MIDI-файлы не содержат реальных аудиоданных и поэтому имеют гораздо меньший размер. Например, файл MIDI может объяснить, какие ноты воспроизводятся, когда они воспроизводятся и какой длительности или громкости нота должна быть. Файл в этом формате в основном является учебным файлом, который объясняет, как звук должен звучать и воспроизводиться. Мы с педагогами нашего отделения довольно широко и часто используем в работе музыкальный редактор Sibelius. Этот редактор был задуман близнецами Беном и Джонатаном в 1986 году.
и впервые был выпущен для компьютеров Acorn. С 1993 года версия была создана для Windows и Mac. Были выпущены они в 1998-99 годах. Ныне Sibelius и его основные конкуренты Final широко используются в нотных издательствах, образовательных учреждениях. Ноты набираются в программе Sibelius, используются как партитура для звуковой дорожки в кино, телевидении, театре, а также и для других целей. Sibelius является одной из наиболее популярных программ этого типа и с сотнями тысяч пользователей в 100 странах мира. На нашем отделении с этой программой нас познакомил педагог нашего отделения Притупова Варвара Сергеевна. Она неоднократно проводила мастер-классы и позволила нам довольно-таки широко применять данный редактор музыкальный. Сейчас я хочу вам продемонстрировать, что мы набираем. Это элементарные примеры вокализов. Здесь просто как картинка, которая может распечатываться и применяться для ребят. Мы высылаем частенько их на почту родителям, либо ребятам, либо как файл сохраненный отправляем ребятам на WhatsApp для удобства распечатывания текста. К сожалению, я смотрю, что здесь у меня не сохранилась видеозапись. Данная видеозапись должна была продемонстрировать звучание этого вокализа. Ну, если будет вам интересно, данный слайд мы можем каждому отправить вам либо на WhatsApp, либо на электронную почту. Вы свяжетесь с нашим модератором, и она может разослать данный файл. Благодарю вас за внимание. До свидания. Спасибо, Галина Вячеславовна. Келесі алдарыңызда баяндамамен келесі спикер Садыкова Жаркынгүл Бірлесовна. Баяндама: инклюзивті білім, тәжірибе, проблемалар, келешегі. Қайырлы күн, құрметті вебинарға қатысушылар. Мен Қарағанды қаласы нөмірі 1-ші балалар музыка мектебінің оқытушысы Садыкова Жаркынгүл Бірлесовна. Өзіміздің жұмыс тәжірибемізден алынған бүгінгі тақырыбымыз балалар музыка мектебіндегі инклюзивті орта. Қазақстан Республикасында білім мен ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына сәйкес білім беру сапасын арттыру жөніндегі жұмыстың негізгі бағыттарының бірі білім беру процесінің барлық қатысушыларының үздік білім беру ресурсы мен технологияларына тең қол жеткізуін қамтамасыз ету. Жалпы білім беретін мектептерде Қазақстан Республикасының зияткер дене бітімі жағынан рухани тұрғыдан дамыған азаматтың қалыптастыруы. Қосымша білім беру, өмір бойы білім алу, ынта мен қызығушылықты қалыптастырудың айтарлықтай ресурсқа ие. Іс жүзінде балаларды табысты, жеке траекторияларды құруға дайындайды. Білім беру саласындағы мемлекеттік кепілдіктерге сәйкес мүмкіндігі шектеулі азаматтарға білім алудың, дамудың, бұзылуын, түзетудің және білім берудің барлық деңгейлеріндегі әлеуметтік бейімдеулердің арнайы жағдайлары қамтамасыз етілуде. Қосымша білім беру саласында ерекше білім алу қажеттілерінің бар балаларды қосудың барлық модельдерімен қатар ерекше білім қажет бар балаларды әлеуметтік, мәдени қызметтің шығармашылық түрлерін оңалту тұжырымдамасында негізделген мәдени тәсіл моделі ең қолайлы болып табылады. Қосымша білім берудің инклюзивті білім беруді жүзеге асыруға қатысты келешегі зор екенін атап өткен жөн. Себебі қосымша білім берудің негізгі постулаттары
баланың жеке басын және оның қадір қасиетін құрметтеу, оның жеке мақсаттарын, сұраныстарын, мүдделерін қабылдау, өзін-өзі дамуға көрсетуге жағдай жасау. Оның негізінде баланы дамытудың жеке траекториясы жатыр. Қосымша білім беру саласында осы жұмысты ұйымдастыруды көптеген сұрақтар туындап отыр. Кедергісіз ортаны, пандустар, мектептің бір қабаты дизайны, жалпыға ортақ пайдаланылатын орындарды қайта жабықтау және тағы басқа ұйымдастыру. Штаттық кестеде медицина қызметтерінің, психологтың және дефектологтың ставкасы қарастырылмаған. Ерекше білім қажет балаларға жұмыс істеу үшін қосымша білім беру педагогтарының біліктілігінің сәйкестігі, балалар музыка мектебінің, балалар өнер мектебінің оқытушыларында дефектологтың біліктілігі жоқ. Олар инклюзия саласында жұмыс істеуге құқылы ма? Білім беру бағдарламалары жалпы қосымша білім беруде инклюзия мәселелерін реттейтін нормативтік құқықтық база жоқ. Біздің уақыт, бұл біздің құзыретімізде. Болу мүмкін мәселелерін шешетін уақыт. Нәтижесінде педагогикалық ұжым музыка мейірім сыйлайды атты жобасын жүзеге асыру туралы шешім қабылданып отыр. Бұл жоба алға қойылған міндеттерді шешімін іздеу барысында сынақтар мен қателіктер әдісімен, әдістемелік, әлеуметтену және тағы басқа мәселелерді шешуге көмектеседі. Қарағанды қаласы нөмірі 1 балалар музыка мектебі инклюзивті білім беруге жүзеге асырудың кейбір аспектілеріне тоқтала кетсек. Мектеп контингенті айтарлықтай үлкен, 700 адам. Оның ішінде 30-ға жуық оқушы ерекше білім беру қажеттілігі бар оқушылар. Бұл әртүрлі диагнозы бар балалар, көзі көрмейтін балалар, аутизм спектрін әртүрлі аурулар бар балалар. Соның 50% диагнозы расталған. 2018 жылы жалпы эстетикалық бөлімше ашылды. 2018-2019 оқу жылында қыркүйек айында 6 бала қабылданды. Жалпы бұл жұмыс біздің нөмірі 1 балалар музыка мектебінде 2016 жылы басталған болатын фортепиано бөлімінде. Сонымен қатар жұмысымыз ары қарай жалғасып, 2017 жылы осындай диагнозбен вокал бөліміне бала қабылданды. Оқу процесі қысқартылған. Оқу жоспарына сәйкес құралды және вокал және аспапты игеру сабақтарын біріктіретін, аптасына 2 рет болатын сабақты қамтиды. Аспапты таңдау баланың қажеттілігіне байланысты. Моториканы немесе тыныс алу жүйесін дамыту. Сонымен қатар Смирнованың өнермен тәрбиелеу әдістемесін элементтерін қамтиды. Ерекше білім қажет бар балалармен өтетін барлық сабақтар, сютерлер, дефектологтар рөлін атқаратын ата-аналардың қатысуымен өтеді. Қазір осында айтап өтсем, вокал дегенімізге тоқтала кетсек, бұнда арнайы біздің ұстаздарымыз баланың дауысымен, баланың жаңағы дефектологтың әріптің дұрыс айтуымен, сомен көбіне жұмыс жасайды. Және де әрине бала ата-ана өзі аспапты өзі таңдауы бойынша ары қарай жетілдіреді. Ерекше білім бар балалар әрқайсысымен жұмыс әртүрлі, әсіресе аутизм спектрі бар балалар жұмыс жасағанда білінеді деп тәжірибемізден айта аламыз. Бірақ барлығы үшін бір қағида міндетті. Әр жеке оқушымен жүйелі жұмыс, қатаң және нақты жоспар. Онда нақты оқушының алдында қойылған белгілі бір міндеттері кезең-кезеңімен шешіледі. Музыка мектебі бұл ең алдымен мұғалімнің баламен жеке жұмысы және осы тұрғыда мектеп осындай оқушылардың дамуына үлкен көмек көрсетуге, айтып өтуге керек. Инклюзивті білім беру жүйесінде жұмыс істейтін көптеген мұғалімдер инклюзияны жүзеге асырудағы кедергілерді бірін бұл кең таралған ырымшылдықтан тұратын әлеуметтік тұрғыдағы стереотип, оның ішінде мектеп оқушылары мен олардың ата-аналарының қарастырылып отырған білім беру формасын қабылдауға дайын немесе бас тартылған.
Айта кету керек, біздің мектепте мұндай аспект жоқ. Керісінше, топтық жұмыс, хор, ұжымдық музыка ойнау кезінде оқушылар ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға әрдайым көмектесуге және оларды қолдауға дайын. Балалардың қолдана мұқтаж екенін түсінуге анағұрлым мұқият және мейірім болуға үйренеді. Осындай балалармен жұмыс істейтін мұғалімдер осы тәрбиелік аспектіге үнемі және көбірек көңіл бөледі. Сонымен қатар, біздің педагогтар, ата-аналары осы тұрғыдан қолдайды және ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар өздеріне аяушылық пен сыпайшылық емес, толыққанды бірде қарым-қатынасты сезінуі мүмкіндігіне қарай өздеріне де дербестік пен ерік жігерді дамытуды қажет деп санайды. Мұндай оқушыларды әлеуметтендіру тек ұжымды музыка топтарына қатысты ғана емес, музыка тыңдау пәнін арт музыкалық терапия нұсқасы бойынша пән енгізу арқылы және мектеп аясында еріктілер қозғалысын ұйымдастыру арқылы мүмкіндік болады. Біз мектепте еріктілер қозғалысы іске қосуда. Ерекше білім қажет бар балаларға көмектесуге дайын мектеп оқушылары арасында сауалнама жүргізіліп отырады. Демалыс күні клубы немесе басқа нысаны ұйымдастыруға шешім қабылдадық. Осы шаралардың барлығы оқушылардың әлеуметіне ықпал етеді деген ойдамыз. Тәжірибеміздің қолданыла отыра жұмысымыздың кейбір түрлеріне тоқтала кетсек, 2 сәуір аутизм туралы ақпараттандыру күніне арналған оқушыларымыздың концерті. Өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда бала ата-анасымен және оқытушысымен бірге сабақта отырған. 2022 жылғы 27 мамыр күні Қарағанды қаласы нөмір 1 балалар музыка мектебі клуб ЮНЕСКО оқу жылының аяқталуына арналған Кемпір қосақ алақанымызда атты мерекелік концерт болып өтті. Нөмір 1 балалар музыка мектебінде білім алатын ерекше білімдік қажеттілігі бар оқушылардың осы концерттің басты қатысушылары болып табылды. Бұл концерттің ерекшелігіне жатады. Балалар ән айтып, педагогтармен ансамбльде, фортепианода ойнап, музыкалық викторинаны сұрақтарына жауап берді. Концерт дағдарланып ойнайтын оркестрдің орындауына көңілді номермен аяқталды. Іс-шара біраз жағымды әсерлер мен эмоциялар қалдыра және ата-аналардың жоғары бағасына да алынды. Осымен қатар, міне өздеріңіз көріп отырғандай, Кемпір қосақ алақанымызда атты мерекеміз концертте жаңғыз ерекше білім қажет балалар ғана емес, басқа да қазіргі таңда білім алып атқан ортадағы балаларымызда қатысып отыр. Сонымен қатар, әрине, бұл жерде еш қорқыныссыз ата-анамен, баламен бірге ақылдасып, осындай ерекше балалармен, жай балалармен өзіміздің қарапайым балалармен біріктіріп отырған концерттік бағдарлама. Көзі нашар көретін балалармен жұмыстың кейбір спектріне тоқтала кетсек. Алдарыңызда көріп отырғандай, біздің мектепте көзі нашар көретін бір қыз бала 7-ші сыныпта оқиды. Бастапқы кезеңде бұл бала барлық балалармен теориялық циклдың пәндеріне бір топпен, барлық балалармен бірге қатысты. Сонымен қатар бұл баланың сольфеджио пәніндегі жоғары деңгейін көріп, бұл балаға ерекше бөлек оқытуға мүмкіндік алынды. Бұл баламыз біздің Камила атты қыз баламыз. Камила жаңғыз
фортепианода емес. Сонымен қатар қосымша екінші бөлімде хор мен ән айту сыныбында да оқиды. Өзінің ынта жігері мен еңбек сүйгіштігінің арқасында Камиламыз әрқилы музыкалық байқаулардың жеңімпазы, лауреаты атанды. Сонымен қатар мақтанышпен айтып өтсек, соңғы бір жетістігі жоғары деңгейдегі республикалық Жұлдызай атты байқауының жеңімпазы болып келді. Гала концерті Түркістан қаласында өтті. Өздеріңіз көріп отырғандай, міне оқытушысымен Камиламыз Түркістан қаласында гала концертінде қатысқан. Айтып өтсек, бұл республикалық Жұлдызай байқауы, яғни осындай ерекше білім қажет балаларға арналған республикалық байқау. Келесі оқыту барысында жиі кездесетін, алдарыңызда көріп отқандай қиындықтар. Кеңістіктің қорқу және қорқыныш сезімі, осыдан шығатын иықтың төмендігі, жақ сүйектің қысылуы, арқа бұлшық еттерінің қатты жиырылуы, пернені алдын ала сезіп көруге ұмтылу саусақ ұшының әлсіз болуына әкеледі. Отыру, аспаптан сәл алыстағанда аяқтары мен саусақтарына тірек жетіспейді. Нәтижесінде дыбыс шығару сапасы төмендейді. Дауыстап санау процесі ерекше назар аудару қажет. Бірақ мұндай балалардың артықшылдықтары мен жақсы қасиеттері барлық қиындықтарға жойып өтеді. Айтып өтсек, мықты мінез, төзімділік, шыдамдылық, еңбекқорлық, өте сезімтал, есте сақтау қабілеті барлық қиындықтарды жойып жібереді деп айтқым келіп отыр. Келесі алдарыңызда қазір тамашалайтын біздің жаңағы алда айтып өтірген Харасова Камила арнайы облыстық телеарнаға шақырылып өзінің сұхбатын беріп отыр. Бала өзінің болашақтағы арманын өзі осы сұхбатта көрсетіп отыр. Назарларыңызға. Меня зовут Камила, мне 11 лет. Я занимаюсь музыкой, плаванием занималась с самого рождения. Незрячая. Диагноз атрофия зрительного нерва. Я представляю мир ярким, красочным, радужным. Вот недавно появилась мечта, мы недавно узнали о таких очках. Они через костную проводимость заменяют зрение человеку. Озвучивают тебе, изображение делается звуковым. Я хотела профессию и хочу, чтобы она была связана с детьми. Хотелось бы увидеть, что родителей, просто окружающий мир, вообще что вокруг. Міне құрметті вебинарға қатысушылар, өздеріңіз көріп отырғандай Харасова Камиламыздың өзінің алдына қойған мақсаты, алдына қойған арманы ата-анасын көру, осындай болашақта өзінің үлкен бір балалармен осындай өзі сияқты балаларға білім беріп, өзі сияқты осындай білім алып, үлкен бір көмек жасағысы келіп, жарық дүниені көргісі келетін баланың бірі. Осы баяндамамның келесі сөздермен аяқтағым келіп отыр. Бір баланы құтқару арқылы әлемді өзгерте алмаймыз, бірақ әлем бала үшін өзгеретіні сөзсіз. Назарларыңызға рахмет, аман болыңыздар. Рахмет Жарқынгүл Бірлесовна. Әріптестер Жарқынгүл Бірлесовнаға
Сұрақтарыңыз болса, қоюға рұқсат. Сұрақтарыңыз болмаса, ал құрметті әріптестер, бүгінгі біздің вебинарымыз өз мәресіне жетті. Подошла к концу наше секционное заседание Августовской конференции для педагогов дополнительного образования. Хочу поблагодарить всех участников конференции. Желаю всем дальнейших творческих успехов. Құрметті әріптестер, бүгін қатысып, уақыттарыңызды бөлгендеріңізге рахмет. Сіздерге жұмыстарыңызда сәттілік, жетістіктер тілейміз. Жақсы, сау болыңыздар. Спасибо большое всем. Спасибо большое. Рахмет баршаңызға. Спасибо большое. Рахмет көп-көп. Спасибо большое вам. До свидания. И вам спасибо. Спасибо большое. До свидания. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Көп рахмет. Сау болыңыздар, рахмет. Спасибо большое, до свидания.